бүгін алматыдағы жағдайға байланысты мемлекет басшысының төрағалығымен қауіпсіздік кеңесінің шұғыл отырысы өтті жиында ішкі істер министрі қалмұхамед қасымов пен ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасы владимир жұмақановтың және қауіпсіздік кеңесі мүшелерінің баяндамасы тыңдалды елбасы қаза тапқандар мен жарақат алғандардың отбасына көңіл айтып мемлекеттік органдарға қажетті көмек көрсетуді тапсырды ал ел азаматтарын араңдатушы ақпараттарға болуға шақырды кеңес қорытындысы бойынша нұрсұлтан назарбаев ішкі істер министріне оқиға болған жерге барып әкіммен бірлесіп алматыдағы жағдайды тұрақтандыруды тапсырды ақпарат және коммуникация министріне тұрғындардың барлық сұрақтарына жедел жауап беріп халықты жан жақты ақпараттандыруды жүктеді